Енді ол кісінің негізі мінезі өте қиын еді. Баладай қуанат, баладай тез ренжитін. Айтқан нәрсенің бәрін шын солай қабылдайтын. Жолдастарын, достарын көп де түсінбеді. Негізі таза ғалым адам ғой. Таза ғалым адам. Ол 2-3 күн ұйықтамай жұмыс істейтін адам еді. Егер шабыты келіп кетсе, ойына бір нәрсе келсе, ұйықтамай жұмыс жасайтын еді. Негізі бұғысының қасында мен де көп нәрсе үйрендім. Мен енді мені балада еркелетті де, айеке, айеке, Айша бибі дегеннен басқа мен ол кісіден жамандық көрген жоқпын. Енді мен мына қоңырағаңның тірі кезінде құстай ұшып, қиындық дегенді білмей, бір бүтін ешқандай бір қиындық болады екен деген ойым болған жоқ. Сондай көңілде жүрген адам қоңыр қайтқаннан кейін барып білдім қоңырдың кім екенін. Оған дейін де білдім ғой, бірақ ол қайтқаннан кейін бұл кісінің өте бір туып кеткен адам екенін енді білдім. Ал жұмыс бабымен екеуміз көбіне әңгімелескенде бір төрт сөздерді талдаймыз. Қыпшақтың жерінде көп жүрдік. Сонда жерлерде баяғы қыпшақтардан қалған жер су аттары, адамның аттары, кісілердің аттарын қарасам, біздің қазақтың аттары сияқты. Қазақстанда жүргендей сондай жерлердің жер су аттарын көрдік. Соны әңгімелесіп сөйлесіп көргенде ол таң қалатын. Қарсақ деген жердің бар екенін білмепті. Біздің жақта Қарсақбай деген жер бар. Ол қоңырдың туып өскен жері Қарсақ. Сондай кейде ойламаған жерден бір көңіліне жағымды нәрселер менімен әңгімелескенде, сондай көңіліне жағымды нәрселер тауып алып, баладай қуанатын. Сөзді талдайтынбыз. Ол сөздің қанша мағынасы бар. Сонда ол мен таң қалатыным. Біздің елдегі өзіміздің қазақ туған туыстарымыздың арасында бұндай қазақша біліп, сөздің мағынасын түсінбейтін қазақ жігіттер көп болатын. Енді менің айналамда жүрген аспирант жігіттердің көбі орысша болады. Орысша оқыған, көбіне орысша сөйлейтін. Сосын мен көп көңілім бітпейтін еді. Ал ағаң кейде мен білмейтін нәрселерді айтты маған. Қазақтың сөзінің ішінде. Сонда мен таң қалдым. Ол енді көп оқиды ғой. Біз ана елде естіп, арасында жүріп, оқымасақ та күнделікті өмірде көріп отырғандықтан білеміз. Абысы оқып, кітаптарды оқығаннан жан-жақты дүние аралап, Қытай, қазақ, Моңғолияның қазақтарын аралаған, солардың ішінде көп қазақша үйренген. Сонда кейбір сөздерді бұл кісіден үйренгеніме мен өзім таң қалдым.